Нұр Отан партиясынан Кентау қалалық мәслихатына ұсынылған кандидаттар Талғат Садуов, Қаблан Елеусізов, Талғат Рахымұлы, Үсенбек Рахмет, Ерлан Арынов, Мақпал Абишева Кентау қаласының тұрғындарымен кездесті. Шамшы Қалдаяқов атындағы мәдениет сарайында өткен жиында үміткерлер сайлауалды бағдарламасын насихаттады. Нұр Отан партиясының бағыты тұрақты экономикалық даму және халықтың өмір сүру деңгейін арттыру болып табылады деген Талғат Рахымұлы алдағы уақытта лайықты жалақымен жаңа жұмыс орындары құрылатындығын жеткізді. 2025 жылға қарай Кентау қаласының өңдеу өнеркәсібінің өсімі 5,5%-ға арттыруға күш салынатын айтылды. Мемлекеттік бағдарламалар мен жеке инвесторлар есебінен өңдеу, ауыл шаруашылық, шағын және орта бизнес салаларында барлығы 3,6 миллиард теңгені құрайтын 4 жобаны жүзеге асыру жоспарын қолға алады. Кездесуде үміткерлер сайлауалды бағдарламаны түсіндіріп, сайлаушылар тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Одан бөлек кандидаттар экспромт кездесу аясында қала базарларын аралап тұрғындармен жолықты. Кездесу барысында кәсіпкерлерді қолдау мақсатында нақты қадамдар жасалынатынын жеткізді. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасымен жаңа жобаларды несиелендіруге мүмкіндіктер қарастырылған. Сайлаушыларда өз көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойып, ұсыныс-тілектерін білдірді.